Алматы облысында сенат депутаттығына сайлау заң талаптарына сай өтті. Бүгінгі саяси шара аясында алдымен мәслихат депутаттарының бірлескен отырысы өткізіліп, онда дауыс беру тәртібі түсіндірілді. Кейін сайлаушылар өз таңдауын жасады. Жалпы өңірден депутаттыққа екі кандидат тіркелген еді. Толырақ Қонаевтан әріптесім Фариза Мұсағызы тарқатады. Дауыс беру пункті Қонаевтағы мәдениет үйінде орналасқан. Сайлау үрдісін бақылауға кандидаттардың сенімді өкілдері, қоғамдық ұйымдар мен саяси партиялардан азаматтар қатысты. Сондай-ақ облыстық сайлау комиссиясының 5 мүшесі бюллетендерді таратты. Осы өңірден бастапқыда 5 азаматтың кандидатурасы ұсынылған еді. Талаптарға сай келгені 2 адам. Яғни 2 үміткердің біреуі Жамбыл және Кеген аудандық мәслихаттармен ұсынылса, екіншісі өзін-өзі ұсынған. Жалпы Алматы облысы бойынша қалалық, аудандық және облыстық мәслихат депутаттарынан 204 таңдаушы тіркелген еді. Олар сенатқа сайланған депутат өңірдің өзекті мәселелерін қашанда қапыда ұстайтынына сенім білдіріп отыр. Алматы облысында өздеріңіз білесіздер, өте өзекті мәселелер көп. Бірінші ол жер мәселесі, екінші жұмыс орны, ауыл шаруашылықты көтеру деген. Осы орайда біздің депутаттарымыз Алматы облысы мен Астанадағы мемлекет басшыларымен бәрімен солармен алтын көпір сияқты болады деп ойлаймыз. Біздің мәслихат депутаттары мысалы жаңағы сайлауға түсіп отқан азаматтарды жақсы біледі. Мен өзім білемін, мысалы кімнің жұмыс істеп жүргенін, қандай көмектер жасалып жатқанын, еліміздің өркендеуіне көмек жасалып жатқанын, сондықтан мен өз таңдауымды өзім бердім. Жалпы бүгінгі сайлауға тіркелген дауыс берушілердің 91% қатысты. Аймақтағы қауіпті метеорологиялық жағдайға қарамастан дауыс берушілердің дені, яғни 185-і өз таңдауын жасады. Айта кетейік, бүгіннің өзінде Қазақстан парламенті сенатының депутаттарының қатарында осы Алматы облысынан 2 депутат бар.